Ақтөбелік тұрғыны баласын бейтаныс адамдарға тастап кеткен, әйел дүкенге барып келгенше ұлына қарай тұруды өтінген. Бірақ бірнеше сағат өтсе де қайта оралмаған, кешеден бері іздеуде жүрген ана бүгін табылды. Ағымдағы жылдың 3-ші қараша күні сағат 20:00 шамасында белгісіз әйел Нариманова көшесінің бойында баласын бірнеше минутқа қалдырып кеткен болатын. Аталған мекенжайы бойынша ювенальный полиция қызметкерлері жіберіліп, бала аяла өмірлік қиын жағдайға балаларды қолдау орталығына орналастырылған болатын. Бала шамамен 3-4 жаста, есімі Ансар. Полиция қызметкері айтқандай, алдымен баланың жағдайы жасалып, Ансар арнайы орталыққа орналастырылды. Ал табылған ана оқиғаның мән жайын түсіндіріп көрді. Айтуынша, баласын тастап, жалақысын алуға барғысы келген. Жолда құрбысын кездестіріп, ары қарай қыдырып кеткен. Мұндай жауапсыздық үшін полиция оған хаттама толтырды. Әкімшілік хаттама толтырады, сізді өшіріп аламыз. Жергілікті мекенжайы бойынша сіз тексеріп тұрасыз. Балаңызды қазір барып аламыз.